Олимпиадалық ойын түрі саналатын бадминтон ойынына қатысушылар жекелей және жұптық сындардан шеберлік байқатпақ. Оған қоса сәтті өнер көрсеткендердің халықаралық бадминтон федерациясы рейтингісіндегі орындары жоғарылайды. Өзім Жапония елінен келдім. Бұл турнирде бас төреші ретінде қатысудамын. Өте қуаныштымын. Бұл турнирге қатысқан спортшылар да бақытты. Байрақты жартысқа АҚШ, Аустралия, Бельгия, Иран, Чехия, Ресей, Беларусь, Өзбекстан және басқа елдердің спортшылары бақ сынауда. Мықтылар қатарында Дания, АҚШ, Аустралия спортшылары жатқызылып отыр. Алайда ел байрағын желбіреткен ойыншылардың оның ішінде Орал спортшыларының да жеңіске жету жолындағы дайындығы жаман емес. Я участник чемпионата мира. Өзім Қазақстан Республикасының спорт шеберімін. Турнирге осымен үшінші мәрте қатысудамын. Өзіме бәсекелес Дания елінен келген спортшыларды айтар едім. Азия елдерінен келген спортшылар да осал емес. Турнирге қатысушылар жайықтың қонақжай жерін ерекше атап өтіп, өз ықыластарын білдіруде. Біздер көршілес Ресей Федерациясынан Қазан қаласынан команда әкеліп отырмын. Спортшыларға үлкен мүмкіндік сыйлаған осынау жарысқа 2015 жылдан бастап қатысып келеміз. Жыл санап Ресей Федерациясынан қатысып жатқан бадминтон спортшыларының қатары көбеюде. Ресми деңгейде ұйымдастырылып отырған бұл жарыс халықаралық бадминтон федерациясынан BYF кестесіне енгізілген. Сондықтан осындай халықаралық жарыс спортшыларға келер жылы Токиода өтетін олимпиада ойындарына жолдама алуға мүмкіндік бермек. Ақбота Болатқызы, Манарбек Кушалиев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы.